Біз бүгін наурыз көже дайындаймыз. Оған міне қазы, шұжық екеуін пісіреміз қазір. Міне етін саламыз. Қазір ет қайнайды, сосын көбігін аламыз, тұзын саламыз. Міне етіміз қайнайды деп жатыр. Енді көбігін аламыз. Мына шұжықты тесеміз енді. Тескенде сөлі шығады. Кейбіреулер шикідей тұрғанда, қайнамай тұрғанда теседі. Біздер енді осылай тесеміз. Ішінде сөлі болады. Сол түгел шығу керек. Ал шықпаса шұжық сразу жарылып кететін. Қазында тесу керек. Міне тұзын көреміз. Бұл тұздалған ет. Тұзы аз болса тұз саламыз. Міне тұзы аз екен. Енді тұз саламыз. Үлкен қасықпен бір қасықтай тұз саламыз. Сосын тағы көреміз. Сосын тұз аз болса тұз саламыз. Біз бүгін наурыз көже жасаймыз. Етіміз пісіп жатыр. Оған керегі күріш, сүт, ұн, май, қолдың май, тұз, құрт. Күрішімізді жуып алдық, енді пісіреміз. Міне күрішіміз пісті. Енді бұны құрт көжеменен сорпаға қосамыз. Мен наурыз көжеге құрт көже қосамын. Сорпа, сосын құрт көже қосамын. Соған енді суым қайнап жатыр, ұн шаямын. Ұнды былғап тұру керек. Іртік болмау керек. Суымыз қайнап жатыр, енді ұн шаямыз. Құртты жуып алдық, енді бұл құртты еземіз. Мынау құрттың шайған ұнымыз бәрі қайнап пісті. Енді құртты еземіз. Наурыз көжені әр жерде әр түрлі жасайды. Біреулер құрт сорпамен жасайды. Біреулер суменен айран құйып жасайды. Мен осылай құрт та қосамын, сорпа да қосамын. Осылай істеймін қашаннан. Міне құртымызды езіп алдық, қоюланды. Құртымыз дайын. Міне етіміз пісті. Енді бұны аламыз. Шұжық, қазы. Етіміз суды, енді оны тураймыз сақтап. Енді бәрін қосамыз. Етін, күрішін. Мінекі құрттың қосамыз. Құрт мынау. Езілген құрт. Екі жау, шо жау. Енді сорпадан қой. Жаңа ет асқан сорпа. Енді май қосамыз. Заманымыз майлы болсын, жайлы болсын деп май қосамыз. Бір қасық болды. Енді сүт қосамыз. Ақ мол болсын. Мінекей, наурыз көжеміз дайын. Енді тұзын көреміз, дәмін көреміз. Айтайым, кішкене тұз сал, чүп-чүп. Енді бұл кішкене тұрады, қоюланады. Мінекей, наурыз көжеміз дайын. Бәрін салдық ішіне. Қазір қоюланады. Бұл тұрып. Енді наурыз көже ішеміз. Енді дәмін көрейік. Жақсы. Мінекей жақсы болды. Бәрін салдық, етін салдық, күрішін салдық, сүтін құйдық, майын салдық. Бұл наурыз көжені әр жерде әр түрлі істейді. Мен осы құртпен істеймін. Құртпен істегенде дәмі өте әдемі, жақсы болады. Ана еттің сорпасын қосамын, сосын құрт езіп құртқа істеймін. Етін саламын, күрішін саламын, тұзын саламын, ұн шайып, құрт еземін. Мен жылда осылай істеймін. Өзім істейтінімді сол істедім сіздерге. Осылай істеңіздер наурыз көжені. Ешқандай қиындығы жоқ. Бәрі бар. Наурыз мереке құтты болсын, ақ мол болсын.
аспанымыз ашық болсын, заманымыз тыныш болсын. Наурыздан наурызға аман сау жете берейік. Әумин.